Армысыздар қадірменді көрермен, эфирде тұжырым хабары. Ұстазыңды олы әкеңдей сыйла дейді халқымыз. Ал бүгінде осы ұстаздар қауымына қаншалықты сый құрмет көрсетіп жүрміз. Ұстаздардың құқықтары толыққанды қорғалған ба? Бүгінгі тікелей эфирде осы тақырып төңірегінде әңгіме өрбітеміз. Судьямыздың қонақтары Айгүл Мақсатқызы, Қазақстандық салалық білім және ғылым қызметкерлерінің кәсіподағы қоғамдық бірлестігінің төрайымы. Және Райхан Мамашиқызы осы ұйымның құқықтық жұмыстар бөлімінің басшысы. Студиямызға жалпы Талдықорған өңіріне қош келдіңіздер. Мынау бүгінгі хабарымызда осы мұғалім мәртебесі жайлы сұхбат құрсақ, соңғы кездері мұғалім мәртебесі жайлы көп айтыла бастады. Неліктен бұл қазір осындай мәселе көтеріліп жатыр? Сіздердің ойларыңызды білсек. Бұл ұстаздардың мынау белсенділігі артып, өздерінің проблемаларын ашық айта бастағандықтан ба, әлде расымен де ұстаздардың беделі түсіп кетті ме? Кеш жарық, сұрағыңызға көп-көп рахмет. Осы соңғы 20 жылда баршамыз білеміз, қоғамда ұстаз мәртебесі төмендеді. Бұл неге байланысты? Біріншіден, ұстаздарды өздерінің жұмысына тән емес жұмыстарға көп тартатын болды. Ұстаздарды көп деген мынау есеп беруге қосып, және де көп деген тексерістерден өткізіп, ұстаздардың жұмысына, кәсіби жұмысына ата-аналар, басқа да тұлғалар араласып, бұның бәрі міне ұстаздың мәртебесін қоғамдағы төмендегенін көрсетті. Бұл туралы салалық кәсіподағы өз тарапынан сұрақтарды көтерді. 2007 жылы білім туралы заң қабылданғанда осы салалық кәсіподақтың өткізген жұмысының арқасында бұл заңға, білім туралы заңға арнай 7-ші тарап қосылды. Статус педагога, ұстаз мәртебесі, педагог мәртебесі деген. Жасыратын ештемесі жоқ, бұл тараудың кейбір нормалары, ұстаздың мәртебесіне қатысты нормалар толыққанды орындалған жоқ. Сондықтан көп деген ұстаздардың шағымдары көбейіп кетті соңғы кезде. Оның бәрі де ел басының құлағына жетті. Ел басы өзінің қазан айындағы 18-ші жылы жолдамасында үкіметке тапсырма берді, ұстаз мәртебесі туралы заңды дайындап, осы ұстаздың мәртебесін көтеруге жұмыс жасау керектігін айтып өтті. Содан кейін үлкен жұмыс тобы құрылды. Заң дайындайтын ол жұмыс тобына біздер салалық кәсіподақ өкілдері ретінде ұстаздардың мүдделерімен құқықтарын қорғайтын үлкен ұйым ретінде бізді қосты. Және де біз мынау министрлікпен бірге үлкен әлеуметтік әріптестік аясында көптеген жұмыстар жүргіземіз. Сондықтан біз жұмысқа қосылып, бірден кәсіподақта горячая линия дейміз, сонда линия ашып, мынау WhatsApp желісінен, Facebook желісінде өзіміздің сайтымызда осы заң дайындау барысында ұстаздардың ұсыныстарын жинадық. Сіздердің ұсыныстарыңыздың барлығы ескерілді ме? Енді салалық кәсіподаққа осы заң жобасын дайындау барысында республикамыздың ұстаздарынан 40 мыңнан астам ұсыныс түсті. Оның бәрін біздер жұмыс тобының мүшелері ретінде жұмыс тобына жеткіздік. Енді әрине көп ұсыныстар, енді көбісі ол мынау заңға енді, оны бәрімізде көріп отырмыз. Ұсыныстардың 80%-нан артығы ол ұстаздардың зейнетке шығу туралы мәселелері. Және де ұстаздың жалақысы туралы, ұстазды өзінің жұмысына тән емес жұмыстарға тарту туралы. Үлкен мәселе болды. Ол өте үлкен мәселе, соңғы кезде өте көп талқылануда ол. Сондықтан осы норманы, міне әсіресе осы норманы заңға қосылды. Және де бұл норма заңға қосылғаннан кейін, бұл норма орындалу тиісті. Оны біздер міне
ұстаздардың мүдделерін, құқықтарын қорғайтын үйім болғасын, біз қай норма осы заңға кірді, солардың орындалуын біз талап етеміз. Өкінішке орай, заңға кірмей қалған біздің ұсыныстарымыз осы мынау зейнет жасына байланысты. Кәсіподақ өз тарапынан ұстаздарға арнайы мынау үкімет тарапынан жеңілдетілген ипотекалық бағдарлама мысалы жасалса, оны бастапқы жарнасы және төмен пайызбен төленетін болса, онда әрине біздің ұстаздар баспананы алуға ала алар еді. Себебі қазіргі таңда ұстаздардың мынау жалақыларына байланысты бағдарламалар оны ұстаздар көтер алмайды. Себебі олардың мынау пайызы жоғары, және де мысалы 8 миллион алса, онда 16-17 миллион қайтару керек. Екі есе үстемақы төлеп қайтарады. Тағы біздің бір ұсынысымыз, педагогтар еңбек демалысына шыққанда оларға сауықтыру жәрдемақысы төленеді. Ол бір лауазымдық жалақы мөлшерінде, көлемінде төленеді. Біздің берген ұсынысымыз осы сауықтыру жәрдемақысын екі есе көбейтсе деген. Осы міне үш негізгі ұсыныс қазіргі таңда қолдау таппай тұр, бірақ та заң болғасын ол заң константа емес, ол заңға өзгертулер, толықтырулар әлі енгізіледі. Біз ойлаймыз, кәсіподақ өз тарапынан жұмысты тоқтатпайды бұл сұрақтардың бағытында, сондықтан бұл да енді уақыт өте келе қосылады деп сенеміз. Жақсы, мынау біз көп нәрсені өткен күндермен салыстыруға әуеспіз. Үлкендеріміз де айтады, біздің кезімізде осындай болған деген сияқты. Бірақ мынау ұстаздарға деген жаңағы ұстаздарды сыйламайтын оқушылар бұрында болған, қазір де бар. Бұл енді тек қана жаңағы жалпы енді тек қана оқушылардың ұстазға деген құрметі емес, ата-аналардың да көзқарасы. Бұл енді тек қана қазіргі қоғамның дерті емес шығар деп ойлаймын. Дегенмен сіздердің ойларыңызша мынау ұстаздардың жаңағы бір өзін сыйлата алмауында ма? Кейбір жаңағы әлеуметтік желіде таралып жатқан түрлі видеолардың себебі, әлде ата-ана ұстаз жайлы балаларына дұрыс ой айтпай ма? Бұл сұраққа жауап бергенде әрине жан-жақтан қарау керек. Бұл жерде ата-ананың да кінәсі бар, ұстаздың да кінәсі бар, баланың да кінәсі бар. Себебі отбасында дұрыс тәрбие бермесе, отбасында ұстаз туралы жағымсыз әңгімелер айтса, әрине баланың да көзқарасы солай қалыптасады. Ал енді ұстаздарға қазіргі таңда мынау сыныптарда, мектептерде оқитын балдар әр үйдің бір еркесі. Ұстаз болғасын, ұстаздың жұмысы өте қиын. Сондықтан ұстаз болғасын, ол әр баламен тіл табысу керек. Ұстаздың негізгі міндеті ол балаға білім беру және тәрбиелеу. Бірақ та тәрбиелегенде бұл процеске ата-аналар толық қатысып, 95% ол ата-ананың тәрбиесі. Соңғы кезде бұл бұндай мәселе көтеріледі қоғамда, және де осы мынау жаңадан қабылданған заңда айыппұлда қарастырылған. Кәмелетке толмаған бала осындай бұзушылық жасаса, онда оның ата-анасына немесе енді осы баланы тәрбиелеп отырған адамдарға айыппұл салынады деп. Яғни жаңа балаға аттаса мүмкін, қол жұмсау да мүмкін. Бірақ та мен өзім ата-ана ретінде ұстаз болдым, ұстаз ретінде мен ойлаймын, біздің қоғамда біз қазақ халқымыз, біз үлкендерді сыйлап өскен балалармыз, адамбыз, сондықтан тұлғалармыз, сондықтан бұл заңды қабылданғаннан емес, бұл өзіміздің ұстанымыз болу керек, ұстазды құрметтеу керек. Осы бағытта жұмыс жасау керек. Жақсы. Мынау кәсіподақ ұйымының жұмысы жайлы жаңа айта бастадыңыз ғой. Осы кәсіподақ ұйымының жұмыс істеу тәртібі жайлы айтсаңыздар. Заңдық тұрғыдан болсын. Енді көп мекемелер қазір бұндай кәсіподақ ұйымдарынан бас тартып жатқандар да бар. Жалпы ұстаздар қауымы осындай кәсіподақ ұйымына мүше болуға міндетті ме? Оның таңдау құқы бар ма деген сияқты?
Жақсы, сұрағыңызға рахмет. Біріншіден мен біздің салалық кәсіподақ туралы кішкене бір ақпарат берейін. Қазақстандық салалық білім және ғылым қызметкерлерінің кәсіподағы біздің еліміздегі ең ірі қоғамдық ұйым. Қатарымызда 730 мыңнан астам кәсіподақ мүшелері бар. 14 облыстық, 2 аймақтық және 4 республикалық маңызы бар қалалық ұйымдар бар. 150 аудандық қалалық және де бастауыш кәсіподақ ұйымдарының саны 9256 бастауыш кәсіподақ ұйым бар. Кәсіподақ ұйымы ол ұстаз өз еркімен кіреді, ал енді кіргісі келмесе, немесе шыққысы келсе, өз еркімен шығады. Бұны кәсіподақтар туралы заңда бұл жазылған. Сондықтан ешкім ұстазды мәжбүрлемейді. Кірем десе кәсіподаққа кіреді, шығам десе кәсіподақтан өз еркімен шығады. Бірақ та бұл жерде менім айта кетерім, кәсіподақтың негізгі міндеті ол кәсіподақ мүшелерінің еңбек құқықтары мен кәсіби мүдделерін қорғау. Бұл тек қана кәсіподақ осы жұмысты жүргізе алады. Ал енді кәсіподақ мүшесі болмаса, әрине біз бұл жұмысты ол ұстазға қатысты біз жүргізе алмаймыз. Мысалы, 19-шы жылы мен алатын болсам, республикамызда 40 сала қызметкері заңсыз жұмыстан шығарылды. Кәсіподақ араласып, 9 қызметкер сот арқылы жұмысқа қайтадан алынды, қалғандары да қайттан жұмысқа алынды. Ал енді 131 ұстаз заңсыз жұмыстан шығарылайын деп тұрған жерде кәсіподақ араласып, олардың бәрін жұмыс орында қалдырды. Және де кәсіподаққа көптеген мынау біздің облыстық ұйымдарға, бастауыш кәсіподақ ұйымдарына көптеген ұстаздар кеңес сұрайды, жазбаша өтініштер береді. Мысалы, республика бойынша былтыр 21 мыңнан астам біз кеңес бердік. Сала бойынша және де 2 мыңнан астам жазбаша өтініштерге уақытылы жауаптарымызды бердік. Қазіргі таңда Facebook парақшамыз жұмыс жасайды, сайтымыз бар, Instagram, Telegram парақшаларымыз. Соның бәріне ұстаздар ашып, өздерінің сұрақтарын жібере алады, біздің қандай жұмыс жасап отырғанымыз туралы ақпараттарды алады. Тағы біздің бір жұмысымыздың бағыты, мынау ұстаздарға, еліміздің ұстаздарына дұрыс төленбеген немесе заңсыз ұсталынған қаражаттарды кәсіподақ ұйымдары араласып қайтарып береміз. Мысалы, 2018 жылы 300 миллионға жуық қаражат қайтарсақ республика бойынша, 19-шы жылы 2 миллиардтан астам қаражатты біз қайтардық. Бұл не қаражат? Біріншіде, мынау Маңғыстау облысында жазда бәріңіз білесіздер, жазғы демалысқа шыққанда ұстаздар уақытылы өздерінің еңбек демалысына шыққанда өздеріне тиісті қаражатты уақытында алған жоқ. Сол біздің кәсіподақ араласып жергілікті, Нұр Сұлтаннан біздің салалық кәсіподақ араласып, осы міне 1,5 миллиардқа жуық қаражатты біздер қайтардық. Және де республика бойынша 645 миллионнан астам қаражатты ұстаздарға қайтардық. Мана кешеден бері біздер міне Алматы қаласында, бүгін Кербұлақ, Көксу аудандарында болып, қалай ұстаздардың жалақыларын қалай есептеу керек, үстемақыларын қалай есептеу керек, соның бәрін түсіндіру жұмыстарын жүргізіп келдік. Енді әңгімен ары қарай Райхан Мамашиқызы жалғастырса, жаңа кездесулер жайлы, иә? Біздің хабарға келгенге дейін жаңағы бірнеше аудан орталықтарында болып, ұстаздар қауымымен кездестіңіздер. Негізгі көтеріліп жатқан мәселелер? Негізгі көтеріліп жатқан мәселелерге тоқталайын. Алдымен құрметті көрермендерге қайырлы кеш дегім келеді. Сіз жаңа айтып кеттіңіз ғой, кәсіподақ мүшелігіне кіру міндетті ма деп, мен соған бірқатар тоқталып кетейін. Жалпы ата заңымыз Қазақстан Республикасының конституциясында көзделген кәсіподақ мүшелігіне тек қана ұлттық қауіпсіздік органының қызметкерлері, судьялар және правоохранительный орган, қорғау органының қызметкерлеріне ғана болмайды, а қалған мемлекеттік қызметшілер, азаматтық қызметшілер, жай қызметкерлердің барлығы кәсіподақ мүшесі бола алады. Кәсіподақтың жалпы мақсаты, кәсіподақ жаңа конституцияға негізделетін қызметі,
кәсіподақтар туралы Қазақстан Республикасының заңына негізделеді. Әр еңбек кодексіне Қазақстан Республикасының сонымен қатар экономиканың барлық салаларының өзінің өкілетті органдарының тиісті заңдылықтары бар. Біз мысалы білім саласының кәсіподағы болғандықтан білім туралы заң, мынау жақында шыққан педагог мәртебесі туралы заңның нормаларының аясында жұмыс жасаймыз. Және білім және ғылым қызметкерлерінің кәсіподағы тек ұстаздар емес, сол білім саласында жұмыс жасап жатқан, жұмыс істеп жатқан барлық қызметкерлердің еңбек құқығын және кәсіби мүдделерін қорғау мақсатымыз, міндетіміз. Жарна төлейді ғой? Жарна, иә, ол қарастырылған жаңағы білім және ғылым қызметкерлерінің өзінің жарғысы бар, жарғыда көзделген еңбек жалақысынан 1% мүшелік жарнасын төлейді. Сол мүшелік жарнаның өзінің бөлу тәртібі бар. Қанша бөлігі ол сол бастауыш кәсіподақ ұйымында қалады, қанша бөлігі салалық кәсіподақ ұйымына беріледі, оның барлығы жарғыда көрсетілген. Қаржының басым көпшілігі, басым бөлігі қайда жұмсалады? Иә, құралу көзі және бөлу көздері. Жоқ, басым көпшілігі қаржының қайда жұмсалады? Қаржының басым бөлігі ең кем дегенде жарғыға сәйкес 50% сол бастауыш кәсіподақ ұйымында қалады. Мысалы, бізде тікелей эфирде сіздерге сұрақ қойғысы келетін көрерменіміз бар екен. Байланыста болсайық. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен мынау тікелей эфирге Райымбек ауданы, Кеген ауданы, Тасаш ауылынан сұрақ беріп тұрмын. Тамаша. Райхан Қыдырбайқызы, сізге бергім келіп тұр, сұрағым мынандай. Жаңағы менің қызым магистратураны бітірді тарих факультеті бойынша, бірақ та жаңағы қазір басшылықта жұмыс жасап жатыр. Оған сұрағым менің, жаңа магистратураны бітіргеніне өз мамандық бойынша жұмыс істемесе, жаңағы өкіметтің беріп отырған 25% магистратурасын берілмейді дейді, қосылмайды дейді. Рахмет сұрағыңызға. Педагог мәртебесі туралы заңда көзделген норма бар. Ғылыми педагогикалық бағыттағы магистр дәрежесі үшін қосымша ақы ол негізгі бастауыш, негізгі орта және жалпы орта білім беру бағдарламасын жүзеге асыратын, яғни біздің мектептерде жұмыс істейтін ұстаздарға беріледі. Ал сіздің қызыңыз сұрағыңыздың мазмұнына қарағанда басшылық ұйымда жұмыс жасайды дедіңіз, иә, басшылық персоналында. Ол егер мұғалім қызметін атқармаса, онда оған магистр дәрежесі үшін жүргізілмейді. Үстеме төленбейді. Үстеме төленбейді, иә. Ол үстеме төлену үшін жаңағы ұстаз болып жұмыс жасау керек. Міндетті түрде бастауыш, негізгі орта және жалпы орта білім беру ұйымында ұстаздық мұғалім қызметін атқаруы тиіс. Түсінікті. Яғни осы сияқты түрлі сұрақтар бойынша сіздерге тікелей хабарласуға болады. Сіздер тегін түрде жаңағы осы жаңағы ұйымның мүшелеріне кеңес бере аласыздар. Беру міндетіміз, береміз. Жақсы. Тағы да бір сұрағымыз бар екен. Қосайық көрерменімізді. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ма? Менің сұрағым магистратура туралы. Біз кезінде Қазақ ұлттық университетін бітіргенбіз. Қазір мектепте 30 жылдан астам мұғалімбіз. Біздікі университеттік білім. Ал қазір магистратура, бакалавриат бітіргендер сабақ береді, институт, университет бітіріп. Ал осы мысалы, біз кезінде 5 жыл оқыдық, қазіргілер 4 жыл оқиды, олардың колледж дәрежесінде деп айтылған болатын америкалық білім бойынша. Ал неге біз, мысалы, қосымша ақын алмаймыз, ал магистратура бітіргендер оларға беріледі. Осы жағын қалай қарайсыздар? Түсінікті. Бұрынғы жаңағы оқу бағдарламасы мен оқыған кісілер ғой. Енді қазір жүйе өзгергенін өзіңіз біліп отырсыз. Иә, сіз мамансыз, 5 жыл оқыдыңыз, қазір енді бізде бакалавриат жүйесі, мына магистратура, оны бакалавриат 4 жыл білім алып шыққандарды жоғарғы білімі жоқ деп санауға болмайды, өйткені ол
неге бағдарламаға сәйкес дипломды алғаннан кейін ол жоғарғы білім болып саналады. Ал жоғарғы жоғарғы білімнен кейінгі оқу орны ол магистратура. Магистратура, докторантура. Өзі білім беру деңгейіне сәйкес білім туралы заңда көзделген. Енді я педагог мәртебесі туралы заңда бізге қосымша ақы осы ғылыми педагогикалық бағыттағы магистратураны бітіріп сол магистр дәрежесін алған тұлғаларға ғана жаңа мектепте мұғалім қызметін атқаратын көзделіп отыр. Ал енді сіздің жағдайда сіз мамансыз, сіз енді педагогикалық шеберлік үшін жаңа 30%-дан 50%-ға төленетін модератор, сарапшы, зерттеуші және педагог шебер категорияларына қосымша үстеме ақы ала аласыз. Егер оған бір жаңа оның арнайы тәртібі, шарттар бар. Аттестаттаудан өткізу туралы білім және ғылым министрлігінің қағидалары бар. 83-ші бұйрық қазір қолданыста. Иә, хабарымыз аяқталып келеді, бірақ тағы бір сұрақ бар екен, қосайық көрерменіміз. Саламатсыз ба? Сұрағыңызды қойыңыз. Саламатсыз ба? Мен біз Түркістан облысынан боламыз да. Саламатсыздар. Иә, сәлеметсіз бе, тамаша. Менің нақты сұрағым осы мұғалім мәртебесі деп жатса, біз кітапханашылардың айлығы неге қосылмады деген сұрақ туындап тұр бізге. Түсінікті. Бүкіл облыс бойынша. Білім беру ұйымдарында әсіресе мынау мектептерде деп айтайық, орта білім беру ұйымдарында кітапханашылардан бізге көптеген сұрақтар келіп жатыр. Неге бізге жалақы педагогтарға сияқты 25%-ға осы қаңтардан үстіміздегі жылды арттырылмады деп. Оның себебі кітапханашылар білім беру бағдарламасына сәйкес мынау Қазақстан Республикасының ұлттық классификатор занятие деген құжаты бар үлкен. Сонымен қатар білім және ғылым министрлігінің мамандықтар туралы классификатор бар. Ол жерде біздегі барлық мамандықтар тізбесі және әр мамандықтар білім беруді мамандарды дайындаудың бағыттарына бөлінген, жіктелген. Соның ішінде мысалы білім бағытында қандай мамандықтар бар және өнер және мәдениет саласының қандай бағыттағы мамандары бар, соны жеке-жеке әр экономиканың барлық салалары бойынша мамандықтардың жіктеушісі бар. Сол жіктеушіде библиотекалық іс, кітапханашы мамандығы, яғни кәсібі, ол білім бағытына жатпайды. Сол себептен ол педагог санатына жатпайды да, олар мынау біздің көтермелеуге енбей қалды. Дегенмен сіздер ұсыныс жасап жатсыздар ма? Ұсыныс жасап осы үлкен білім және ғылым министріне өткенде Айгүл Мақсатовналар қабылдауында болып осы мәселені дегенмен де олар тәрбиелік процеске қатысы бар мектепте де жоғарғы оқу орын болсын, техникалық және кәсіптік білім беру ұйымы болсын, олардың да қатысы бар. Дегенмен бізде кітапханашылар жаңағы біз айтып отырмыз ғой, мәдениет сферасының қызметкерлері деп. Бізде мәдениет сферасының қызметкерлеріне де осы қаңтардан 35-тен 50%-дың аралығында көтерілу қарастырылады деген бізде ақпараттар бар. Осы интернет желілерінде бар, арнайы үлкен лауазымдағы тұлғаларында айтқаны бар, бірақ бүгінгі күні ол әлі қолданысқа енген жоқ. Дегенмен бұл үлкен мәселе, енді бұл жаңағы бүкіл мектепті алдыға қарай алып жүретін, әрине тек қана ұстаздар емес, оның ішінде қаншама қызметкерлер бар. Сондықтан ол кісілер үшін де бұл жалақы өте өзекті мәселе. Сондықтан сіздер сол жоғары жаққа жақын жүрсіздер, ұдайы осындай мәселелерді ұсыныс жасайсыздар деген сенімдеміз. Бүгін енді мынау уақытымыз аяқталып келеді. Студиямызға уақыт бөліп келгендеріңізге көп көп рахмет. Аз да болса қысқаша кәсіподақ ұйымының жұмысымен таныстық және мұғалім мәртебесі жайлы осындай заң қабылданып жүзеге асып жатқанына өте қуаныштымыз. Бұл енді өзіңіз айтқан сияқты қатып қалған заң жоқ, алдағы уақытта түрлі ұсыныстармен ескерілмей қалған дүниелер алдағы уақытта ескеріледі деген ойдамыз. Мен бір екі сөз айтайын деп едім. Біздің кәсіподақ, салалық кәсіподақ мүшелерінің біздің ұстаздардың құқықтары мен мүдделерін қорғауға әрдайым дайын. Сондықтан мәселе туындап жатса, салалық кәсіподаққа, жергілікті кәсіподақтарға шағымданса, біз бұл мәселені шешуге үлесімізді қосып шешіп береміз деп мен осы жерде міне сөз беремін. Көп көп рахмет. Ал қадірлі көрермен, осымен хабарымыз тәмам.
ұстазы жақсының ұстамы жақсы дейді. Барлығымызда ұстазының алдынан өттік, сондықтан ұстаздар қауымын құрметтейік, мәңгілік қарыздар екенімізді ұмытпайық. Келесі аптада жүздескенше аман сау болыңыздар.